ең жиі кездесетіні, бірақ тиімсіз әдісі ол мына әдіс. Яғни сөз аударма деп жазу. Неге бұлай тиімсіз? Бұлай жатталған сөздер ұзақ уақытқа еске сақталмайды, белгілі бір уақыттан кейін ұмытылады. Егер тіпті еске сақталған күннің өзінде олар пассивті сөздік қорда болады. Ол дегеніміз бір жерден көрсеңіз танисыз, бірақ сөйлеуде және жазуда оны пайдаланбайсыз. Ал ұзақ мерзімді жадыға өту үшін және сөйлеуде пайдалану үшін ол сөзбен біз бірнеше рет касание жасау керек, бірнеше рет танысу керекпіз. Және неғұрлым танысу сапалы және терең болатын болса, онда соғұрлым ол еске сақталады және ұзақ мерзімді жадыға тезірек өтеді. Мен студенттермен жұмыс жасағанда келесідей қадамдар жасадым. Қазір алғашқы үшеуін айтайын, қалғандарын келесі видеода айтамын. Ең алдымен мәтіннен немесе аудиодан бір контекстен көріп қалғанда жаңа сөзді, мысалы кітап оқып жатсаңыз жаңа сөз көрдіңіз және ол сөзді бірден аудармадан қарамай өзіңіз ойланып көру, шамамен бұл не сөз болуы мүмкін, өзіңіз болжам жасап көресіз, жаңдағы контекстегі сөздерге қарап, бұл задесін ба, етістік па, егер етістік болса қандай қимылды білдіруі мүмкін. Ол бір. Екінші қадам, әлі де аудармадан қарамаймыз. Екінші қадамда Google картинканы ашасыз, сол сөзді енгізесіз. Әртүрлі картинкалар шығады, сол картинкаға қарап визуалды түрде еске сақтайсыз және тағы да болжап көресіз, бұл сөз не болуы мүмкін. Кейде бір қарағаннан түсінікті болады ол сөздің аудармасы, бірақ барлық сөзде ондай емес. Сол үшін ары қарай келесі қадам жасаймыз. Ол қадам дыбысталуын тыңдау. Онда да Google-ға сол сөзді енгіземіз, жаңа pronunciation деп жазамыз, сосын американдық, британдық дыбысталуын қайта-қайта тыңдаймыз. Баяулатып тыңдаймыз, кәдімгі жылдамдықпен тыңдаймыз. Ол тыңдау әдісін көбісі өткізіп жібереді, бірақ ол дұрыс емес. Өйткені сөйлеу барысында ол сөздің қалай дыбысталуын білмегендіктен кейде ол сөзді қолданбайды, немесе қате қолданып жүреді. Ал қате жатталған сөзді ары қарай түзеу өте қиын, сондықтан бір жаттағаннан дұрыс жаттап алу қажет.